Электр қондырғыларындағы ақаулар, дұрыс салынбаған пештер, өрт оқиғаларының басты себептері осы. Тілсіз жау көбінесе саяжайлар мен уақытша баспаналарды шарпиды. Осы ретте жауапты орган өкілдері тұрғын үй алқаптарын аралап, азаматтарға өрт қауіпсіздігі шараларын түсіндіру ісін қолға алды. Толығырақ тілші материалында. Отпен абай болыңыздар. Өшпеген оттықпен темекі тұқылын тастамаңыздар. Оттықты балалардың қолы жететін жерде және балалардың қарауынсыз қалдырмаңыздар. Жылыту маусым басталғалы Астанада газдан уланудың 20 дерегі тіркеліп, 52 адам зардап шеккен. Кешегі қайғылы оқиғадан кейін төтенше жағдайлар өкілдері тұрғын үйлерді аралап, өрт қауіпсіздігіне байланысты түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Енді пештерге келетін болсақ, пештердің негізгі шығатын себептер екі жайт бар негізгісі. Бұл біріншісі және де моржаның төбе жабындылары арқылы патологиялық перекрытие дейміз. Сол жерден өткен кезде ол жерде өртке қарсы аралық болу керек. Көп жағдайларда өздеріңіз білесіздер, ауылды елді мекенде тұратын болсаңыздар, моржаның маңайында және кірпіштен қаланған және өртке қарсы қауіпсіздік арақашықтық сақталған. Көп жағдайларда жәнегідей әсіресе осы уақытша тұрғынды және временкалар дейміз саяжайларда осы және қағида сақталмаған. Екінші жайт бұл жәнегідей пештің өзі орналтылуы кезінде жанғыш дауалы қабырға болсын солардан және арақашықтық сақталу керек. Мамандар тұрғындарға жылыту маусымына дейін мұржалар мен құдықтарды күйеден тазартып, пештің жарықтарын бітеп, алдын ала дайындалуға кеңес береді. Сондай-ақ жанып тұрған пешті қараусыз қалдырмай, оттың маңында киім кептірмеу керек дейді. Тексеріс барысында табылған ақауларға да мамандар тек ауызша ескерту жасай алады. Егер де біздің қызметкер үй иесі рұқсат беріп, үйіне кіргізетін жағдайда болса, егер де ақаулықтар анықталатын болса, біз тек қана жәнегідей үгіт насихат жұмысын жүргізіп, оларға түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Бүгінгі таңда заңмен және өз еркімізбен, өз бастамамызбен үйді тексеру құқығымыз жоқ біздің. Былтыр Астанада 700-ге жуық, ал биылғы бір айдың өзінде 69 өрт тіркелген. Айта кетейік, тілсіз жаудың 50% жеке тұрғын үй секторында болған. Ғазиза Мұхамеджанова, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана.